Мен саған подарок дайындап қойдым да, сюрприз. Бірақ сен көзің жұмып көру керексің ол үшін. Ана жаққа көрсетейік. Сен бәрі бірдеңе, бірдеңе қыртып, бірдеңе істейтін болсаң бар ғой, ема, аямаймын сені. Болды ма? Аш, өзіңе, бізге қарат. Бізге қарат. Ана жаққа қарат енді. Ой, шешең, құршы ёпты. Не істейміз десе? Не істейміз? Не істейміз деп ойлайсың? Айтса, не істейміз деп ойлайсың? Мына не істейді енді, мына? Кітап оқимыз. Кітап оқимыз. Кітап. Сердце подскажет, как мне. Мен сыйлаған гүлдің бәрін итің шығарған ғой, шеше. Қолданып қалайын дедім максимально. Максимально. Жапырағына дейін қолданамыз. Бұдан қазір, бұдан кейін шайға қосып, шай ішеміз. Театр мен тәрбие.